Кеш жарығы екі қатты, екі басты. Жігіттер, бүгін ширек финал. Дұрыс па? Соны біз жалпы Екібастұзға Жезқазғаннан екінші рет келіп жатыр. Дұрыс айтасың. Жартылай финалға бүгін ширек финалда өту керек. Сондықтан бүгінгі ширек финалда сен жүрмесең былқылдап, мен жүрмесем былқылдап, кім жүреді былқылдап? Мен жүрем былқылдап. Жігіттер, барлығын қойыңдар. Осы Кешіресіз, қайырлы сіздің атыңыз кім? Жігіттер, не болып жатыр? Ширек финал Екібастұз ашық лигасы. Молодцы. Болашақ, ассалаумағалейкум. Мына Жезқазғаннан келіп тұрып, 1-4 ширек финалда сізбен бір фотоға түспеген ұят болар. Кән. Ей, Қуаныш аға, бүйтің шачкиміз ауыспай жатыр ғой. Қылыш, қызықсың сен, сонау Жезқазғаннан келіп Қуаныш ағамызбен әзілдесіп. Айттық қой, бүгін ширек финал жаға жыртыс ойын дедік қой. Ей, Ержан, түсінемін, жаға жыртыс ойын. Бірақ та мына Қуаныш ағам жағасын жыртып тастағандарың болмады. Ержан, жаңа Қуаныш ағам артынан шығып келе жатпаймын ба? Бір жаман иіс шығады ғой. Ей, ұят емес па? Жезқазғаннан келгеннен кейін сын көзбен қарайды. Ондай әңгіме айтпа, Қуаныш ағамыз өйтіп пальбасын шығармаса еді. Рас айтам. Ей, өйтіп айтпа деймін. Ей, рас айтам, міне бүйтіп шығып келе жатамын, артынан жаман иіс шығады. Алып тастамайсыңдар ма мынаны? Қылыш, қызықсың сен. Дайындықта да өстіп ойынды бөлесің, мынау сахнада да бөлесің. Әбден шаршаттың ғой сен бізді. Ей, Қылышқа тиіспеңдер. Неге? Ол өзі сондай тез шаршайды. Ержан, 1-4 ширек финал бір актуалка тақырыптарды айтпадық па? Жігіттер, актуалка демекші, кеше мен хайп ұстадым ғой. Жоқ, Нұрболат, сенікі басқа ол. Жігіттер, актуалканың барлығы инстаграмнан шығады ғой. Сол инстаграм демекші, кеше маған бір подписка келді ғой. Не деп? Той думан.kz дегеннен подписка келді ғой маған. Маған да келді ғой. Не деп? Бургер Кингтен келді ғой. Ойды. Маған да келді жігіттер. Қандай? 10 күнде 10 килограмм тастап фитнес клуб. Маған да келді ғой. Ойда қандай? Как увеличить за 7 дней? Жоқ, мышцы, мышцы. Жігіттер, барлығын қойыңдар. Осы Екібастұз десе, қыздар есімізге түсетін болыпты. Бақ жүрген екінші рет келдік, бір қызын сындыра алмадық қой. Екібастұздың қыздарын сындыру оңай емес екен. Бұл Екібастұздың қыздарын сындыру үшін сенің кем дегенде түріктердікіндей сақалың болу керек. Кәрістердікіндей түрлерің болу керек. Негрлердікіндей тістерің болу керек. Бұл Екібастұздың жігіттерін де сындыру оңай емес қой. Жігіт емес? Жоқ, былайша айтып жатқанда деймін да. Қарашы, қандай жігіттер? Жауырыны қақпақтай, жұдырығы тоқпақтай. Ұрса ұрғаның болатын жігіттер. Тақ шіркін. Бұларды түсіндіру үшін бар ғой. Мадина Садуақасованікіндей түрің керек. Болу керек. Жанар Дұғалованікіндей дауысың болу керек. Конечно. Тым болмағанда ұрады, тым болмағанда. Байзақ! Жоқ, подписчиктерім. Не ма, Қылыш? Неғып жігіттер өлгенше мақтап жатсың? Жынсың ба, Екібастұзда Жезқазғанда аман есен қайтты. Олай болса, ойынымыздың басын Байзақованың мүлдем айтпайтын сөзімен бастаймыз. Құрбым, бүгін жұма екен ғой, жұмаға барып қайтпадық па? Рахмет. Олай болса, Әділет Нұрпейісов аға, 1-8 ойында берем деген кубогыңызды алып кетуге келдік. Қарсы алыңыз! Шапалақ, шапалақ. Құрметті көрермендер, тамашалаймыз. Мүлдем мақтана алмайтын жігіт өзінің досымен. Досымен ана машинаның сырт. Братан, ана қыздың фигурасы қаш, отырған орнынан көрініп отыр ғой. Сен ол қыздың фигурасы ғой, сен мен әжемнің фигурасы көріп пе? Көрермендер, тамашалаймыз. «Қыз Жібек» кинофильміндегі Төлегеннің ақбозаты басқа жануар болса, қалай болады екен? Төлеген, қайдасың? Төлеген, қайдасың? Төлеген, ең қайда, есек? Құрметті көрермендер, тамашалаймыз. Өзінің бабник, яғни қызқұмар екенін білдіртіп қоя беретін әкім есеп беру кезінде. Ал енді мынау халқым, мынау жолда бар ғой, 87-дегі Маралдың жағынан бастап салайық, ә? Құрметті көрермендер, болашаққа көз жүгіртейік. 22 ғасыр, өзінің әкесіне тақпақ арнап тұрған бала. Әкеме тақпақ. Эля коса суэна ра. Скуби-ду, папа. Бум, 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 бум. Папа. Суэна ра. Скуби-ду, папа. Yeah, boom, boom, boom. Yeah, boom, boom, boom. Yeah, boom, boom, boom. Құрметті көрермендер, тамашалаймыз. Шаштаразда да осындай бәсекелестіктер болып тұрады екен. Алло? Қылыш? Жынсың ба? Не болды мынау? Не істеп жатсыңдар, мен прическамды құртып сендер? Солай де. Туф, бір. Ей! Не, тым істей алмайды деп тұрсың ба? Істей шал. Құрметті көрермендер, тамашалаймыз. Мүлдем тілек айта білмейтін бала өзінің әжесінің 80 жас мерейтойында. Әже, мерейтойыңыз құтты болсын. Не деймін, сүйгеніңізге сырымге қосылсын. Құрметті көрермендер, тамашалаймыз. 1941-1945 қан майдан соғыс. Атыңдар, жігіттер, атыңдар! Атыңдар! Жігіттер, жігіттер, жігіттер! Рахмет. Қымбатты достар, біз бұл батыр бабаларымыз жайлы әзіл ойнай алмадық. Себебі біздің бұл сахнада тұрғанымыз сол ардагер бабаларымыздың арқасында. Ел үшін еткен ерлік, естен кетпес естелік. Дегендер, қанын жегендер, адал өрендер, намысын қайнатқандар, ел үшін, ар үшін. Елі менен жер үшін тыным көрмей, өтті өмірден талай тұлға, білесіз бе? Өлгеннен соң өтірік атақ бермей, жақсыны бағалаңыз тірісінде. Сіздермен бірге болған ерлерін мәңгі есінде сақтайтын Жезқазған қаласынан келген Жезқазған индустриалдық гуманитарлық колледжі Сарыарқа ұландар жайдарман тобы. Рахмет. Ой, бәрекелді, тағы.